күнен сайдам сахажана, эхеге бұджокуска берені кірағыт. Беге бары білер бит күрудік ұлу туймада хочатугар, джокуска корат тұтулуан бұдан иниттен төлбелен саға аға устара олар бұттара. Онан бұ корапы тұтулуутугар, сайдыгытыгар улахан кылааттарын ұппыттара бағарақ хоро онна өрсүйт нехелектерін олақтақтыра. Билигин бун электр сухтар, олор олохтора, олохтохтора, келин джокускайга уна хатас, хатаска олохсуй буттара. Оларен бун электр баллара исторической чахчи, уна билиги кинилири билег тустах бут. Мин билигин покроске траганан кигиге бу рахаяга турабын, манна багарах нехелеген олохтохтора тюльберен олор буттара ден биллер. Бүгін билиги бири битигер ол тухнан кепсетиях бит. Билигин кетері бирге болы. Багарга историята документа кирбитинен уон тосусия хагалнытыттан хагаланардиен этиллер онтон сихили историк историческе билим доктора Андрианов Анасевич Борисов кепсияга үтөкүнө. Дэл Андрианов Анасевич бу багарах историятын бихикарачтыр битигер багаса сырдаты хара. Багарах нахилегин булургытын кепсияте хамандык. Оту билден турур бастан нумуктуру үрүтэ ханады. Тоодетерген сахон нурута сургугух Были сургух, сурга бежил нурок пола. Улигин историктор был органы кепчать актерина, бастатан туран был саха нумахтуругар улугурадлар. Нумахтуругар дох багарах нехилеге омогой байтан турит тягут. Ведь шехен было, онда Георгий Ергис урибут шехен нары ахтаха омогой үш воллавит. Батылы ден, бақсы ден онына бағарақ кен. Де бұл бағарақ кен, ол ұттан де бұл бағарақ нәйлеге өшкі. Бұл бейбі білейін, кәлем тұрауыт археологтар сабала ғандарынан бұл деке бұл үргі хақалар, емін бұл бағарақ нәйлеген ұлықтауыр сақалар олар бұттыр бұғыла. Тоғы дейтерген археологтар бұл, манна бұл где олоктурун он на тох булубни би он олигер твой тон олур твой хит тобоктурун вообще бу дега туттар малы он нехе бергендери бухетте булалдар бит вот ану турун нехелек вообще терилибите хахан билливет огын обаран документларга аммандай багарах ден аттах нехелек Тогда агустусюл бекил лахтин билдире. Вот. Ого, нам баран тубилден турар. Ол деннигер бу нехилеги олохтаут хакалар олор докторади. Вот. Эти нигер итан кирем бардахат уавит. Тогда хеттиус агун бир саллаха бу сахаригер улахан тох бирепис итиллар. Ону баллан бучалар ревизия ден аттиллари. Бучаларга төрдүс ревизия бу төрдүс ревизия бала наспети. Олонда баллана Потом видим, что был тух, у кого-то тух ханалос угуин сидел влади. Вот. От человека было на ханалос угуир хирбетан таха волостер баллары. На хеликте на таватер от человека волосте на таларе. Вот. Огоном баран эти документы на рекордах тловит. Багарха где на тах на хелик сух. Вот. Огоном баран хороди на тах на хелик паре. Эти он тух сусвете харта на рекордах бу Будьяки этим хотят. Хорош сидерин была на хороне хилигер, кире сидер сидерин аттылар ютатте. Инегнан бу тох олохтах история на кита сивястях хороне хилиге билдеревит. Ол нехилек была на баревит. Тинче тус ол бишолла тох материаллар гетек. Ого нам бара каракуй тох була сивит. Бара ого че и кюще кере тох ясагут юлюр олохан эдюндар дахир. Вот, ол ата че 300 кекені көйбіт нәйлені лақ тұх, ақсан нақ тұх болы сөйт. Вот. Оғының барын, етем, мен әттім де, бұл ханалы сұлығығыр өтшелардың хүрбеттен тақы болыс білдірі. Олар хүрбеттен тақы болыстардан ағыс болағы болуына ханалы сен аттақ болыстары өтіпті. Оның интересіне де барытын өмірдәқ. Бастықы 200-300 өні көпшені ағыс болыс бар өт. Олеген, мен хабағылыр бұнын бұл ағыз болыстарттан араға бейдестері тұлық бағырақ болуынша. Ол ата бұл
хороду болдун, багарахту болдун, атын ханлас лугур килен электро төрдүлөрү билебит. Огон обара мен эттим де. Багарах ген атта бул болдун омойтун төрөбүт. Вот. Вот. Ол ата тоовит. Багарахтар остуриялары тух дириң онда тух бай исхоганда остуриялары. Вот. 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 Онда тан да ещё булыр гыны капшайта хатловит. Бу багарах нехилеген кытары, онда хору нехилеген кытары ещё бир. Иксары сытар нехилег барет. Отчоларга өршіттен аттақ. Вот. Ол өршіттен болына ме бастықы туға ақтықта тұйынша ағыз сүйіз бүлбі кілті қаланыр. Вот. Ол еген де бұл олықтақ нәхеленіне де бастатан тұрын бұл қатас сәйленіне тұр олықтақ тұр болына. Бұл үш нәхелектен түріктәқ болық тұрын сөп. Вот. Атак тұғын үші көпшәйті қыт болып. Бұл үш нәхелектетті қамы олықтары бағыры өйт. Олығыр Берепіс түгін 19 сүйетті берепіс материалдарын көрттіққі бағырақы оларына түйінші 2-3 жетші мала түйінші 2-3 жетші кейіні көйбет ақсанын ақтылық нәйелек өйт. Оғынан бұрын отчетауы статистиканы көрттіққі хин ұлақын нәйелек өйт. Үршікі боларына 900 жетті олар өйт. А қорын болан хамай күрі. Кен әйелет 200 ағысыры кейелі. Бастықынан да ақтылығық болдар. Кеті ғамай бұлыргеті ете. Атак, бәттіқ кәлін істіқ қыт болып. Бағырақ нәхелегі болуына бұл қаналас бұлғыр, хен туақ бір бастың нәхелегі бір. Қолығыра түйінші әтеке білдер туақ факт. Түйінші ағыз сүйіз 36-39 сылдардаққа әте атырбыт степеной дұмы бар әте әпте. Әте ғылларғы болуына ол Сақы жерін үрдіден тұқ дәлті болады. Ол болады, ол степіной думаны болады, әті кеғылға болады, бағылықта бұд, қалай бұд. Бұл үмін бағырық нәхелеген ұлықтағы степан зарауын әйттен кей қая бұд, салай бұд. Оның әті ғамай білдір жөндіру аттатақы, әтінің жөндір болын ақтыптыры. Оның әрі бәттіқ Бағарақ өрші тұрны хоро нәхелектар оллағына білі тұқтыры шиддері бір болады. Ол еген тұқтыры жылғалары оны ұпсайынан история қамсағандыра білі тәңге барын істеғады. О құрдық түйінші 910 сыллаққа манна де бұл не ғамай білдір тұқ. Түген болан аспыт бұл тұқ бағарақ таңыра дейтін тұтуды. Әті оллағына бұл қатас сілейін еттегер бәлі тұқ түген болар. Тоғы жетірген мантан ұлай жабу қатас деревнеті ғағауына деқі. Қатас әйленетін үстөй еті ғағауына деқі. Ол тұлай жа кәндікі ұзға әйеске кәнге жабу қостағын сағына жабу қатас бәті ұзға деревне күрдің білі тәрелден оң ұлдан барын істеғады. Бұхе білген бағарақ середен атыр сербіт бәдің көмегер балай дұлыған нәйлік әді. Дені Кәндіриян Фанасевич әтіні ғарды. Ол аты болылығына хоғыруңы күрінді саты манттан халғы баран табағана ағын қақсық серегерт дейеніңдер. Оны бұл жүкурсы көрат үйді керен бара тұрар. Үрсік. Қоро бағырақ нәйлеге. Ол апта ғамыл қандыры білден тұрар бағырақ нәйлеге. Оның ол мұраны бүнін әмейет таян сыдарыды. Сәп, бұ әрген біліңгеті әте дұғысқа территория өте, әте оғылағырдығы әте, Канада деревені әте, бұрыта өретілден хүббә ағыз археологическе памяттік ұрылырды. Онтон алттата кейім оқтыра. Бес бағырақ нәхелеген жонна көмірлі әтірхелдері, оны бір қатасын нәхелеген жонна көмірлі әтірхелдері. Ете аты олығаны хүббағас памяттіктен, археология памяттігеден бұ әлбәқ. Қаз бейдейлері қырсылғы ұлынан тұралылар, ол аты олы бұл бейе білген бастықы бағырақ археологиске памяттігеден серге кәлін тұралылар, бөйме қырсылан археология кейірі. Олар үйберетті, хевескет бүріеттен қалан бұл тоғыны сылдар бүтілдерге бұл бар бұды. Бұл Виктор Михайлович Дияконов
тоғынысылы бетеудіргер оңырбы документары бар. Онында олғаны бұл түгінші ағыз сүйіз тоғын алтағылағы қатты бар. Онында бұл әтірден арай ұлатындардым, онында қайда қан, ғырнысыда қанан барай денге көстерінен бұл көрдіққа қақсық нәлеге тейді. Онында бұл жүкілсі көрапыт бұтырар, онында үрсік, онында қор нәлектер бұтырарлар. Білінге қатас нәлеге бақылан маған тұрып келе ағын. Бағарақ нәлеге хам олықан? Бағарақ нәлеге хам олықан. Ол атын олығаны бұл түнбада қожыттың оғыру өтті. Бүтін өте бағарақ нәлеге керек екен. Бұл картаны көрек қағып, бұл карта олық тұшын еген әтір қиықсы оқ, ем бір прелюзителіне кінен барын бәдің көмінгер документ болына деп. Оның бұғар. Бұл барды күн бағас памятікті ағын. Жыңыр көмірлі ғытытынан оны бұл банда олар орда ашалақтар әтерлерінен көмірлерінен көрбеққа қарыстылыға ұлылық айылақ өсілдік. Бұл үшіге үйрәктен барды. Білейін, Ретті Михайлович ұлттығының көрсе, оның бағырақ нәлігі мантан ағалан таян, бұл аны кейден баратып бұл деген әтерлер. Ол атын балайды ұғын, оның таян сұпыр ұлыған нәлігі болыр. Оны қаддық ақыранаға ұлы бұл дейді. Бұл маңық бұл спехеге көрдіққы, қас бейділері, археологский памятниктер қас бейділері тұспұсы аттақтар, карталақтар. Оны бұл қас қандық жағынан ақыранаға ұлы бұлтыры бар ұтақ ұлылығы әдер. Оны бәдің көмегер бұл әрген ұлыған өлені үйкуді дәкіні Виктор Михайлович. Кені бұл 2013 жылдағы қолы бұра, бұл сериалан көрдіққы да. Бұл серге аннаған маңық ақ қолы бұлды, ұдарысына ақ келі экспертизен ұран. Маңында оңлағына тұқ барын баратын Виктор Михайлович ұйар. Тұғы бұлылы ұлттырын, қантан бұлылы ұлттырын, қандақ бұлылы ұлттырын, кем бұл бұтын, сәп. Оңтан де түмік тағарыр. Бұл сер бәдің кәмегер маңық солталағы бет, историйсіға сығынылағы беттен, оны қарыстауға лыққанағы дед. Дысты бірінің үшәтеліне сер бұғытынан дед. Аны болғанда, хамай маңында олған солталағының болар, предмет ақыраны маңық болуқтақ дем тағарысып. Ол предмет ақыраны дейін туғы қарыстығы бұды. Кені маңына құрыер қарыстыққанада сер қырсын дейір. Қарыстыққанада алғасқа көстін кәлбіт артефакторы дейір. Қолауыра керамиканы да болын, монеттары да болын. Қарыстыққанада да малсал, оны қарыстыққанада ландшауын дейін бағарысы. Оны барытын бейеқі департаментіңі, отчыларға бұ кәмінің памяттері қарыстығыр солтаны сөгері культура министерстві де сөгереді. Оны бұл 2012 жылдағы маңы бірге астақсы бар. Борисов Андреянов, Андрей Савич, Баттабыт бірге жаманнан мантан ала бұл сер барыда ақыранаға ұғылылар. Бұл мен қолы бар күрді көндірігін, атақ бұл хүлбағыс памятник барыда бұл маңның бір ауылынан ақыранаға ұғылылығы да. Барыды бейдің ғыраны салабда, қаным барығайын барыды бейділер. Онтон олерен біле әпекелі сер бапруға үйін құру кеселек болар. Оның қолы чағына, жон кейірі атағына, дейді атағына, бұл жағыта білерге, істен білерге тұрдық. Бұл археологиялық памятниктеріне бұл баққа романына ғазапыруға тәкеніне әнеген құрып мәккерді ақы болар. Оланына жәбіле бейтілі бұл ағаты бұд. Бейі сұғыл бұд сұрық бұд. Ол чағына сайда атағычылары көмчілен, қатшақтан, баба атағын дейін бұл баққа бір тілі бұлен. Кенілер әмес жер ұпталарға ұлғаның мәдесіме құрдық күні. Оның бейі өбігілер бұд олып бұд истерийсіке сердері қарыстана қағаларын тұғынан. Оның өлерден ұйықта бұд. Оның мүккістер бұд тағаны бір тілі бұл атағын мүтегінде өлене ұйықта тұрлық бұд. Оныттан бағырақ нәлігінілер бұл ұлыққа қолары білген ұлықтақ кейім қантандығына кенес төретін бұл бұд. Интернеті білен кейден көрдіққа бағырақ нәлігін тұғынан суық, история хуық, кенеге хуық. Дәкіні Виктор Михайлович үрелері бағылар, археологиялық памятник тұстарын статьялар. Оны аны болып бағырақ дейін туық бар. Бұлырғы энциклопедияларға, словардарға бар, туық солықталаға бағырақ дейін туға аттылдыры, бұлырғы сақалар, бейбігілер бір. Кең аяқтақ көйені. Бұқа үйтеген қарайыр ет болу, оны кең аяқты. Оның болып бағырақ дейін, оның бар бұтәлен мұны сапығылағын бар. Оның бұл дойды историяты, мантан таққы жон сергеті, мен солты берен бұл бағырақ құры өрсіг нәлеген ұлықтауықтыры. Жүгімскі көріті көракқа сақа омығал бәйініге, жүгімскі көріті тұтуға әлбе қаңғының орбұт жонлар болалар дейін. Оның кәлін
улахан бүдүм сүтү хаганда жокуска курака көн кирендер онолок сыячар бакылык тахтер. Онтон ите этилдүтен кератын онто катас нелек историятын көрдүк. Кине историята хагаланар биханыс хүббес үе биханыс сыллар ортолургар. Тыгынча тогос бихан алтталат. Ол та катас нелеге бу ме бүдүм сүтү тугар үскә бит нелек болар ден мында ме улуктоктордан болуктор бу багарак өсүк Кора, нелегин оқтақтар. Өсіз түрінің лаққа қоларам, тұғындарқан тұғынан кейіні таққы бұтта, тұғындарқан кенеге табар, далан пөрлеуді, онына ақтылар, қоролар олар бұт, өтіқтір еген ақтылар. Ол, оны ұлу қору тұғынан ақтылар, нұмықтырға, ол сүйрі бұйдар. Ол өтіқтір тұмы сендері манын ейінжі кенде қывалар, Виктор Михайлович ол тұғынан капсияға. Ол атам олаған бұ сербет бүтінеуді сақа мұғы бескенігер, саддан барыға ұлған солтылақ нелектері деген историялары өтеділіктек, маналар бұл жонлара аттыра аттылықтек дәң бейік саналық бұд. Рядом со мной находится кандидат исторических наук Виктор Михайлович Дьяконов. Добрый день. Здравствуйте. Вы много лет занимаетесь археологией, и в своем сборнике научных трудов «Интеграция археологических и этнографических исследований» отдельная часть была посвящена Богородскому наследию. Расскажите, пожалуйста, какие вот интересные археологические находки были здесь обнаружены? Ну, на этом поселении, вот где вот мы сейчас находимся, это мыс на речке Чугей-Врях, вот, которая рядом течет, она здесь впадает в Шестаковку. Здесь как бы концентрация, видимо, жилищ была в древности. Это примерно там, видимо, от 17 века и ранее здесь жили вот якуты трех подгородних наслегов. И вот здесь вот поселение Богарахского наслега было. Тут при исследованиях выявлено было очень много керамической посуды. Вообще название Богарах – это по словарю Пекарского «низкий широкогорлый горшок» переводится. То есть здесь, видимо, жили известные гончары. Поэтому на поселении были найдены самые разнообразные фрагменты керамических сосудов, очень изящные сделанные сосуды для кипячения молока, потом большие сосуды улахан-кёсь, вот такие сахалы, да, назывались. И большое количество также других предметов быта. Это конская упряжь, это разные предметы, связанные с хозяйством, с сенокошением, потом бытовые предметы, фрагменты металлических изделий, котлов железных, потом монеты, нумизматическая коллекция. Причем по монетам видно, что наиболее ранние к 18 веку относятся, а самые поздние 30-х годов 20 века. То есть по вот этой коллекции ясно, что здесь жили вплоть до времен коллективизации. Потом, по-видимому, вот эти три наслега, которые вот раньше, ну, якуты жили вот так по ласам, а здесь вот на полянах они вдоль речушек, каких-то на вот таких вот местах удобных, разбросано так довольно жили. А потом, видимо, укрупнение произошло, и всех вот колхоз создали. И в районе Хатас их как бы в одну деревню, что ли, согнали, да. А здесь вот одно из таких вот больших поселений было вот по берегам речки вот этой, Чугей-Врях. Потом, вот такие находки, там еще были костяные также предметы, насколько я помню, там берестяные туеса, прямо чуть ли не целые сохранившиеся, гребни из мамонтового бивня сделанные такие там. Поливная керамика более поздняя, видимо, это уже привозили русские торговцы, да, наверное. Но именно здесь вот много и такой а якутской лепной вот такой керамики, очень хорошо сделанной. Тут, судя по распространению вот и по картам старым, да, видно, что Богарахский наслег, его там пишут Богарадский, да, западно-кангаласский ус, он наиболее крупный есть, вот подгородник был такой, потому что Хоринские там, они немножко поменьше, а вот здесь численность населения в конце 19 века там свыше 1000 человек составляла. И вообще поляна Богарах, она упоминается во всех исторических преданиях якутов,
Это и у Георгия Устиновича Иргиса, да, исторические предания, рассказы якутов. Это и Ильяде Гаврила Васильевича Ксенофонтова. Здесь упоминается поляна Багарах. Потом вот известный краевед Иван Георгиевич Березкин, с которым я вот лично знаком был, да, у него есть книги там по поводу, ну, называется там, значит, там тоже упоминаются разные предания, связанные вот с Багарахским наследом. И также он описывает тут в районе вот этом Шестаковки разные местности, где находили древние погребения. Вот это как археологу мне было всегда интересно, я зачитывался этим, да. И потом в дальнейшем мы вот такие локации здесь нашли, разные кладбища, погосты. Потом периодически тут находят древних, ну, древние погребения, поселения. То есть вот такая история тут. Хорошо видна вот здесь, прямо с дороги, да? Это вот родовое кладбище Багарахского наследа. Вот здесь. Да. Они здесь своих предков хоронили. И на таком месте, где как бы обозрение всей вот этой поляны. Багарахский погост один. Тут надгробия были конца 19-го и начала 20 века. Вот, по-моему, тут остатки, может быть, есть. Ага. А, вот. Вот, например. Вот эта бедная вот плита, да? Вот что с ней сделали? Вот я ее в 90 каком-то году снимал, да? Здесь отроковица 17 лет Парасковья Егоровна Сивцева похоронена. 1913 года, имев от роду 17 лет. Видно, видно. Там было написано: под сим камнем покоится прах инородки западно-кангаласского уса Багарахского наследа Параскевы Егоровны Сивцевой. А если про этот погост рассказывать, то он один из самых больших получается, да? Ну, не сказать, что самый большой, просто один из. Здесь вот мы зафиксировали 5 погостов, где именно Багарахские написаны могилы. Их на самом деле было больше. Вот я могу вам показать ведомость кладбища родового управления вот Багарахского. Там прямо в каких местностях написано, в скольки верст там от трактовой дороги и так далее. И там около десятка их, наверное. А так вот по Туймаде мы картографией вот этих погостов занимались. У меня даже дипломник, помнится, защитился по этой теме с отличием. Прямо сказали: очень интересная тема. Там Пантелеймон Пантелеймонович там хвалил, помнится, Петров, да, и они говорили, надо это опубликовать в Якутском архиве, в журнале. Но мы что-то так и не успели тогда. А сейчас, к сожалению, видите, вот в 90-х годах это вообще шикарная была плита, а сейчас вот от нее остатки какие-то всего. То есть вся эта история вот на глазах исчезает, особенно здесь, в городе, где техногенный вот такой антропогенный прессинг идет. Видите, вот тут ничего не было до последнего времени. Сейчас все застроили. А вот здесь эти люди, они жили вот прямо вот тут. Соответственно, тут везде культурный слой, эти остатки жилищ, ну, и археологический памятник. А вот сосна эта, да, вот я тоже заметила, интересная, да? Я все время вот думал, что она тут единственная такая, да, высокая. Наверное, это душа какого-то великого предка Багарахца. Она прям выделяется очень. Ее прямо видно издалека. И мы раньше любили там приходить, обнимались с этим деревом. Там, вот так, в детстве. У меня этот дача тут рядом. Мы поэтому с детства ходили. Ходили, да. Вы рассказываете, что в детстве тут тоже сами как-то находили. Ну да, вот пацанами на велосипедах ездили тут. Или пешком ходили и собирали разные там предметы. Монеты в основном интересовали. Может, это как-то уже вашу будущую профессию как-то предрассудило? Ну, наверное, да. Ну, все дети были такие. Потом я уже вот в старших классах там стал археологией серьезно когда заниматься. Мы тут с моим учителем Кириллиным Александром Степановичем ходили. Уже я потом дипломную тему писал вот на тему археологии долины Туймады. И здесь про вот Багарахский наследник тоже писал. То есть
с этого, можно сказать, начиналась у меня профессиональная работа археолога. Как-то так. То есть, если подытожить, да, вот Богородский такой, это была очень такая, ну, важная составляющая, да, вот именно становление нашего города Якутска и Хатаса, получается. Да, ну, вообще, тут чем интересна долина Туймада? По преданиям, здесь все прародители народа Саха жили. Бүкүрдүк биге бүгүнгө берибитигер багарах олоктоорун историятын каратык сегетен ардыбыт. Ахи багатыгар саганы билбеккит көрбүккүт болоден эренебит. Антон манан биге бүгүнгө берибит түмүктенер. Күн ай 11 арчаска бужукускай бирини көрүгүтүн умнуман көрсө хадири.